Коронавирус жағдан алып мұңдаған жанның өмірін жалмап жатқанда Қазақстан үшін енді бұйылға паттар жығылған үстіне жұдырық болды. 2021 жылдың 11 айында төтінші жағдай салдарынан 1736 адам зардап шеккен, 838 адам қаза тапты. Төтінші жағдайлар министрлігінің дерегінше жыл сайын орта есеппен 15700 апатты жағдай тіркеледі екен. Биылғы апаттардың келтірген шығыны 9,5 миллиард теңге. Басаман болсын деп, оққан халықпыз ғой, дүние мүлік қалыпқа келер. Ең өкініштісі, мыңдаған адамның өмірін қайтару мүмкін емес. Айдын күннің аманында Жамбыл облысындағы жарылыс тұтас еліміздің қабырғасын қайыстырып кетті. Ал талайдан бері базынасы елеусіз, талап мұңа ескерусіз келе жатқан шахтерлардың хал-ахуалына Абай шахтасындағы апат назарын аудартты биліктің. Осы жылдың қаралы беттерін парақтаған Нұрханат Омарұлы жалғастырсын. Курсор 684-му, 2-му. 680-й, 684-му, 2-му. Бұл Риддер маңындағы елді мекен. Жаймашуақ мамырдың 10-шы жұлдызындағы лап берген отпен төтеншеліктер тәуліктен астам уақыт алысты. Табиғат аясында демалмақ болған азамат от тұтатып қауіпсіздік ережелерін елеусіз қалдырған. Тіпті жалын лаулай түскенде кінәлі өрт сөндірушілерді шақырмастан оқиға орнынан тайып тұрған. Салдарынан желдің күшімен үдеген өрт орманнан ауыл үйлеріне ұласып кеткен. Салдарынан 300 гектардай қарағай алқап жанып, 30-дан астам үйдің күлі көкке ұшты. Бір адам қаза тауып, екі азаматты қатты күйік шалған. Кейін 35 жастағы Риддер қаласының тұрғыны ұсталды. Қалада жергілікті аумақтағы төтенше жағдай режимі енгізіліп, оқиға орнына облыс басшылығы жеткен еді. Всем, кто здесь пострадал, безусловно, этот факт вызывает. Болған оқиға жанымызға батты. Баспанасынан айырылғандарға барлық жағдайды жасап, үйлерін береміз. Қай үйлерді қалпына келтіруге болатын қарап шығамыз. Баспанасы жөндеуге келетіндерге мемлекеттік ресурс есебінен жәрдем беріледі. Онсыз да жыл сайын судан таршылық көретін оңтүстік пен батыс Қазақстан өңірлері үшін биылғы жаз аса ауыр тиді. Маңғыстау, Қызылорда облыстарында жаз түскені сол екен, қуаңшылықтан мал басы мыңдап қырылды. Қабырғалары ырсиып, қу тулағы қалған мал өлекселерінің фото, видео, бейне жазбалары әлеуметтік желіде кеңінен тарап, бұқараның жағасын ұстатты. Сол кездегі шығын туралы айтқанда, президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен Ауыл шаруашылығы министрлігінің статистикасы екі түрлі деректермен тарады. Мемлекет басшысы өзінің Twitter парақшасында Маңғыстау облысында 3000 бас мал өлгенін жазса, министрлік 1162 мал қырылды деді. Жауапты министрлік мемлекет басшысы келтірген мәліметтермен келіспеді ме, әлде шығын санын есептеуде жаңылысты ма, ол жағы сол күйі белгісіз қалыпты. Айта кету керек, Маңғыстау шаруалары мамыр айында дабыл қағып көмек сұраған еді. Жаңбыр жоқ, енді бір айдан кейін жер қурап, қуаңшылық көріп кетейін деп тұр. Төтенше жағдайды хабарлау керек деп мына бір ауыздан әңгіме айтылды. Осы жағдайды қолға алып, елге, халыққа көмектесетін, шаруаларға көмектесетін біздің Маңғыстаудың малы азайып, төмен күрт өзгерісте жоқ болып кетуі мүмкіндікте тұр. Қабылданған шаралар мынандай еді. Қазақстан Республикасы үкіметінің резервінен Маңғыстау облысына 1,9 миллиард теңге, Қызылорда облысына 1,7 миллиард теңге бөлінді. Құрғақшылықтан зардап шеккен өңірлердің фермерлері үшін ауыл шаруашылығы жануарларын жаюға жайылымдар беру және шөп шабуды ұйымдастыру бойынша облыс аралық өзара іс-қимыл ұйымдастырылды. Шөп шабу үшін 210 мың гектардан астам табиғи резерват жерлері бөлінді. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы шөпті темір жол көлігімен тасымалдауға уақытша жеңілдіктер ұсынды. Жеңілдігі бар тариф нарықтық тарифке қарағанда 77% төмен. Жермалдыншы тамыз күні кешқұрым уақытта Тараз маңында бірінен соң бірі снарядтар жарылып жатыр деген суық хабар тұтас қазақстандықтардың төбе құйқасын шымырлатты. Белгілі болғандай, Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы оқ дәрі қоймасында от шыққан, арты жарылыстарға ұласқан. Ресми деректерге сенсек, сол кезде 10-нан астам жарылыс тіркелген. Төтенше жағдайдан қаза тапқандар саны 17 адамға жетті. Оның ішінде 10-ы азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері, 6-ы қорғаныс министрлігінің әскери қызметкерлері және 1 әскери прокурор. Ел президенті тамыздың 29-ын жалпыұлттық аза тұту күні деп жариялады. Ал қайғылы жағдай салдарымен күресуге арнайы комиссия құрылды. Қаза болған азаматтардың отбасын әлеуметтік қорғау және зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін барлық
қажетті шаралар қабылдансын. Бұл мәселе премьер-министрге Асқар Ұзақбайұлына тапсырылады. Айта кету керек, жарылыс салдарынан көз жұмғандардың барлығы әскерилер мен құтқарушылар еді. Жұртшылық есінен танып, жан-жаққа бас сауғалап кетіп жатқанда, ұрымтал сәтте ұрлыққа түсіп жатқандардың әрекеті жаға ұстатты. Ал Жамбыл облысындағы ауруханалардың маңы құтқарушылар мен әскерилердің туыстарына толып кетті. Барлығы хабарсыз кеткен жақынының жайын білуге асық еді. Амандығына қалып тұрмыз. Аман болсын болды сол. Қандай жарақат алған? Зачиматы деп тұрмыз. Сотрясение деп айтады. Қарашаның жетісінде Қарағандыдан қаралы хабар жетті. Таңғы сағат 8:30 шамасында Абай шахтасында апат болды. Анығын айтқанда метан газының таралуынан 6 шахтер тіл тартпай кетті. Тағы үшеуі ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Бұл апат талайдан бері қордаланған кеншілердің мәселесі әлі күнге жабулы қазан күйінде екенін әшкеретті десе болады. Дважды выходила непосредственно. Комиссия қорытындысының актілері терге органдарына берілетін болады. Және олардың шешімі осы авариялық жағдайға кінәлі нақты лауазымды адамдардың шеңберін одан әрі айқындайтын болады. Жұмыс беруші барлық дәлелдермен келісті. Апат болған Абай шахтасында 64 адам жұмыс істеген. Қайғылы жайттан соң кеншілер жұмыс берушіге өз талаптарын қойды. Қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етпеген үшін айыпты деп танылған ArcelorMittal компаниясы көмір шахтасындағы жұмысшылардың жалақысын 15-17 пайызға өсіруге уәде берді. Оның үстіне енді 13-ші жалақы жыл сайын берілетін болды. Бірақ қанша қаржы төленсе де өмірлерін апат жалмаған 6 адам қайта тіріліп келмес анық. Нұрғанат Омарұлы, Әділғазы Төлеміс, Атамекен Бизнес.